түркістан қаласында бұқаралық спортты дамытуға бағытталған нақты қадамдар жасалуда облыс әкімі өмірзақ бастамасы бастамасымен бүгінде қалада бірқатар спорттық нысандардың құрылысы жүріп жатыр 2024 жылға дейін қалада еске кешені ат спортмен, көркем гимнастика спорт кешені теннис орталығы мұз айдына, және спорт интернатын салу жоспарланған октябрь жарылқаов атындағы балалар стадионы жаңартылады қаладағы екі ахуалды жақсарту үшін жан жақты жұмыстар жүзеге асуда облыс орталығында қолға алынған жаңа жобалардың барысымен танысқан өңір басшысы өмірзақ шөкеев мердігерлермен кездесіп кей тұстарына өзгерістер енгізді жасыл желектерді гидрантта жүйемен суару әдісімен парасат бағының аумағын тиімді пайдалану жобасымен танысты жалпы аумағы 30 гектар жерге жай жайғасқан жасыл аумақты көгалдандыруға инвесторлар қол үшін созбақ олар мұнда үш мың тұп ағаш отырғызып алты гүлекпек. гүл екпек осылайша саябақ аумағын гүл өсіруге арналған ерекше жылыжайға айналдыру жобасын іске асырмақ саябақта ағаш көшеттерін өсіру аумағын құру жоспары аясында он гектар жерге терек қарағаш шынар үйеңкі қағаштарының алпыс көшеті отырғызылмақ тамшылатып суару жүйесі жүргізіледі сондай ақ облыс әкімі тұран мен отбасы саябақтарында қолға алынатын көгалдандыру жұмыстарының жаңа жобасымен танысты жауапты толғаларға нақты тапсырмалар жүктеді